Ассаламу алейкум. Еліміздің басты арнасының тікелей эфирінде кешкі жаңалықтар. Студияда мен Бауыржан Бақытбекұлы және сурдо аудармашы Самалжан Темір. Бүгін орталық сайлау комиссиясында партиялық тізімдерді тіркеу аяқталады. Ертең мәжіліс сайлауы бойынша үгіт жүргізу кезеңі басталып, наурыздың 18-і сағат түнгі 12-ге дейін жалғасады. Орталық сайлау комиссиясының мәліметі бойынша тіркеуден өткен 6 партияның тізімінде 234 үміткер бар. Олардың 47-сі парламент мәжілісінің 5-ші шақырылымында депутат болған азаматтар. Кандидаттардың әрбір 5-шісі заңгер, қаржыгер. Ең үлкені 52-де, ең жасы 26-да. Эр-Рияд жақын арада мұнай өндірісі көлемін азайтпайды. Бұл туралы Сауд Арабиясының сыртқы істер министрі мәлімдеді. Адель Әл-Джубейрдің айтуынша, корольдік мұнай нарығындағы өз үлесін сақтап қалуға мүдделі. Айта кетейік, апта басында осы Сауд Арабиясы, Ресей, Венесуэла және Катар басшылығымен мұнай өндірісі көлемін қаңтар айындағы деңгейде қалдыруға келіскен еді. Кейіннен бұл бастаманы Кувейт пен Біріккен Араб Әмірліктерде қолдаған. Сирия билігінің әскері Латакия провинциясындағы Кансаба қаласы мен тағы 10 елді мекенді өз бақылауына алды. Бұл арқылы Башар Асад әскеріне елдің солтүстік батысындағы аймақтарға әскери операция жүргізу мүмкіндігі туды. Ол аймақтарда негізінен радикалды ұйымдар шоғырланған. Соңғы бірнеше апта орайында билік әскері оппозиция өкілдеріне тірек болған Сальма және Рабия шаһарларында өзіне қаратты. Хомс провинциясында да кескілескен ұрыста жүріп жатыр. Соңғы күндер онда жүздеген содырдың көзі жойылды. Мәскеуде Еуразиялық экономикалық одақ аумағындағы еңбек көші-қоны жайлы кітапша жарық көрді. Жинаққа еңбек мигранттарына арналған барлық ережелер енген. Одаққа мүше елдер азаматтарын да тіркеу, жұмысқа орналастыру, зейнетақымен қамтамасыз ету және медициналық сақтандыру тәртіптерін осы кітапшадан табуға болады. Бірге алып жүруге ыңғайлы болу үшін анықтамалықтың қысқартылған нұсқасы да шығарылды. Әрі екі жинақтың электронды нұсқасы бар. Павлодар өңірінің ірі өндіріс ошақтары жұмыс орындарын қысқартпайды. Тіпті әлемдік нарықтағы күрделі ахуалға қарамастан өнім көлемін азайтпауға бекініп отыр. Осы мақсатта кәсіпорындар, облыс әкімдігі және кәсіподақтарымен 3 жақты меморандумға қол қойды. Тізімде Богатырь көмір, Павлодар мұнай химия зауыты, 1 майыс, 2 майыс Эквастуз станциялары, Қазақстан электролиз зауыты бастаған 9 алып компания бар. Бұл кәсіпорындарда 35 мыңнан астам адам жұмыс істейді. Өндірістік аймақтағы 3 компания болса, биыл қызметкерлеріне арнап тұрғын үйлер салуды қолға алмақ. Этот меморандум мною лично был подписан с легким сердцем. Маңызды құжатқа қуана қол қойдым, себебі биылғы жылы өндіріс көлемін азайтпаймыз, керісінше арттырамыз. Өткен жылы Еуразиялық топ шеңберінде жұмыскерлерге 13-ші жалақы төленді. Сонымен қатар топ құрамындағы барлық кәсіпорындарда жалақы жоспарлы түрде ақпан айынан бастап ұлғайтылатыны ресми түрінде мәлімденді. Ойлаймыз, жағдай бүгінгі күнде жақсы деп 2014 жылда да осындай меморандумға қол қойылған да біздердің арасымызда, бірақ жыл жақсы өтті. Ал 2007-2008 жылы осы бүкіл елде қандай қиыншылық болғанда біздің Қазақстанда ол көріністі болмады. Біз қалай жұмыс істедік, сол жұмыспен солай істеп аттық. Сырттан ғана естіп отырдық, бірақ өзіміз оны көрген жоқпыз да. Биыл бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына түскен қаражат ең табысты деген жобаларды жүзеге асыруға жұмсалады. Бұл туралы қор басқармасының төрағасы Руслан Ерденаев хабарлады. Өткен жылы қорға 657 миллиард теңге құйылған. Биыл бұл сан 1 триллион 450 миллиард теңгені еңсереді деп күтілуде. Аталған сома міндетті зейнетақы жарналарынан бөлек құнды қағаздардан түсетін табыстан құралады. Руслан Ерденаевтың дерегінше 350 миллиард теңгеге жуық қаражат еліміздің қаржы министрлігі шығарған мемлекеттік құнды қағаздарды сатып алуға жұмсалады. Қалған ақша ұлттық компаниялар мен екінші деңгейлі банктер арқылы шағын және орта бизнесті несиелендіруге жұмсалады. Нәтижесінде 14 мыңға жуық жаңа жұмыс орындарын ашу жоспарланып отыр. Жиналған қаражат бюджет жетіспеушілігін қаржыландыруға жұмсалады деген сөз, ақшаны мемлекеттік құнды қағаздарды шығаруға пайдаланамыз. Кейінірек оларды түрлі инвесторлар сатып алады. 500 миллиард теңгедей шетелдік валютаға айырбасталады. Ары қарай оны халықаралық нарықтағы капиталды инвестициялауға жұмсаймыз. Және де 600 миллиард теңгеге еліміздегі екінші деңгейлі банктер мен Самұрық, Бәйтерек және Қазагро сынды ұлттық компаниялардың облигацияларын сатып алу көзделіп отыр. Мұнайлы өңір Атырау облысы
облысында көкөніс өсіруге көп көңіл бөлініп келеді. Егістік алқаптары ұлғайтылып, тамшылатып суару секілді мол өнім алуға мүмкіндік беретін озық технологиялар пайдаланылып келеді. Былтыр аймақта 1,5 мың гектар жерден 52 миллиард теңгенің өнімі жиналған. Биыл егістік жерлерді 2000 гектарға дейін арттыру көзделіп отыр. 9 жолдың торабында орналасқан Атырау облысы үшін өнімді тасымалдау мәселесі де еш қиындық тудырмайды. Біздің өңір бірден бір логистикаға өте тиімді. Жаңа айтып отқан жаңағы оңтүстіктен жаңа көкөністі тасымалдағаннан кейін осы жерден өңдеп Ресейге немесе басқа жерге өткізуге бірден бір мүмкіндік бар. Павлодар облысында 2032 жылға дейін 2 миллион шаршы метр баспана салу жоспарда. Ал оңтүстік Қазақстан облысында аграрлық өндіріс көлемін ұлғайту көзделіп отыр. Оған қоса ауыз сумен қамту жайы жақсара түспек. Бұл туралы аймақ басшыларының халыққа есеп беру кездесулерінде айтылды. Бақтияр Хамит баяндайды. Ертіс өңіріне әкім боп тағайындалғанына 2 жылдан асқан Қанат Бозымбаев өндірісті өлкені жаңаша өркендетпек. Сол мақсатта облысты дамытудың бас жоспары қабылданып, алдағы жылдары тұрғын үй құрылысы қарқын алады. Халық алдында есеп берген облыс әкімі 2032 жылға дейін аймақта 2 миллион шаршы метр баспана салынатынын жеткізді. Биылдың өзінде 10 көп қабатты үйге тұрғындар қоныстануы тиіс. Әлеуметтік салада назарда. Бюджет қаражаты есебінен бірқатар әлеуметтік сала объектілерінің құрылысы аяқталды. 2500 орынға арналған 5 мектеп салынды. Оның ішінде 4-еу ауылдық жерде. Үстіміздегі жылы Екібастұз қаласында қазақ тілінде білім беретін 1200 орындық мектептің құрылысы аяқталады. Ал оңтүстік Қазақстан облысының әкімі Бейбіт Атамқұловтың айтуынша, аймақта ауыл шаруашылығы саласына айрықша көңіл бөлінеді. Аграрлық сектор 5 бағыт бойынша дамытылмақ. Әрине, әлеуметтік салада тасада қалмайды. Облысымыздың 268 елді мекені немесе халықтың 60% табиғи газбен қамтылған. 2020 жылға дейін облысымыздың 318 елді мекеніне газ барады. Нәтижесінде 2,5 миллион халық газбен қамтылады. Әкімнің есеп беру жиынында айтылған тағы бір жаңалық 2020 жылға дейін қала тұрғындары толықтай, ал ауыл халқы 80%-ға ауыз сумен қамтылады. Сондай-ақ 2 жыл ішінде апатты жағдайдағы және 3 ауысымда сабақ оқытатын мектептердің мәселесі де түпкілікті шешілетіні мәлім болды. Бақтияр Хамит, аймақ тілшілерінің көмегімен хабар. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, еліміздегі ерлердің 37, ал әйелдердің 59% ғана қан қысымының жоғары екендігінен хабардар. Тұрғындардың көпшілігі бас ауруын елемей, сырқатын асқындырып алады. Осыны ескерген алматылық дәрігерлер халыққа ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздеудің амалын үйретуде. Қаладағы емханаларда 2011 жылдан бері денсаулық мектептер жұмыс істеп келеді. Бүгін бір топ ардагер нөмірі 5-ші қалалық емханадағы осындай денсаулық мектебіне барды. Қарт кісілерге қан қысымының жоғары болу себептері мен оның белгілері туралы кеңестер берілді. Денсаулық мектебіндегі келесі жиын қант диабеті ауру жайында халықтың сауатын жетілдіруге бағытталады. Пациенттер күнде келе алмайды. Осындай кезде осындай шараны мысал үшін қолданып, олар анализдер өткізетін болса, анализдерін аламыз. Зерттеулер керек болса, мысал үшін ЭКГ жүргіземіз. Рентген керек болса, адамдар мысал үшін келе алмаған адамдар осы күні ешқандай очередсіз, ешқандай кедергісіз тез өткізіле береді. Шағын қалалардағы жолаушылар тасымал саласы жолға қойыла бастады. Шығыс Қазақстан облысындағы Серебрянск қаласының тұрғындары бұрын Өскемен мен аудан орталығына жеке таксилермен ғана қатынайтын. Бұл халыққа әсіресе қыс мезгілінде қиын болды. Енді мемлекеттің шағын қалаларды қолдау бағдарламасы арқасында бұл мәселе түпкілікті шешіліп келеді. Жергілікті кәсіпкер Борис Литвинов 16 миллион теңгенің жеңілдетілген несиесіне шағын 3 автобус сатып алды. Ескі автопаркті де жөндеген. Қазір шағын көліктер облыс және аудан орталығына тәулігіне 2 рет үздіксіз қатынап тұр. Ал жақын маңдағы ауылдарға үлкен автобустар жүреді. Мынау бертінде шықты да автобус. Бізге ыңғайлы. Таксиға қарағанда арзан, жаңа автобустар. Елдің бәрі отырады. Халықта риза, біз де ризамыз. Не в идеале еще взять. Келер жылы тағы 5 автобус алуды жоспарлап отырмыз. Автопарк жаңарып қатынас мәселесі түзелсе шағын қаламыз одан ары дами бермек. Қазір өз қарамағымда 40 адам жұмыс істейді.
Лавр ағашы, кактус лианасы, лимон, лайм, анар жемістері. Еліміздің солтүстік өңіріне таңсық осындай экзотикалық өсімдік жемістер Қостанай облысының Жітіқара ауданындағы жылыжайда жайқалып тұр. Оның сыртында мұнда көкөніс пен гүлдің 10 шақты түрі өсіріледі. Қыс ортасында жасыл желекті өз көзімен көріп қайтқан тілшіміз сабақтайды. Жылыжай ішінде баяу классикалық музыка ойнап тұр. Саздауын өсімдіктің тамыр жайуына оң әсер ететіндігін айтады мұндағылар. Мұқият көз тастасаңыз, жас өскіндердің музыка ырғағымен жайқалып тербелгенін байқауға болады екен. 20 жылдық тәжірибесі бар бағбан Екатерина Ганина тіпті өсімдіктермен тілдесіп, олардың тілеуін тілеп отырғанның септігі мол дейді. С ним надо разговаривать. Олармен міндетті түрде сөйлесу керек. Қатты дауыс көтеруге болмайды. Бұлар да сәби сияқты, сипағанды, жылы сөйлегенді ұнатады. Өсіп өніп, өнім бер деген тілегімді ұдайы білдіріп отырамын. 10 шақты жыл бұрын Жітіқаралық жылыжай қызметкерлері қияр, сәбіз, гүлден тыс тәжірибе ретінде тропикалық өсімдіктерді әкеліп отырғызды. Қазір мұнда тек қана кактустың 10 түрі бар. Айдаһардың көзі деп аталатын мына тропикалық өсімдік тек Таиландта ғана өседі. Оның дәні асқазан, шек ауруына қарсы жақсы ем. Сондай-ақ оны текила арағын жасау үшін пайдаланады. Сондықтан кактустың мұндай түрін таиландтықтар аса қадір тұтады. Жылыжай жеке-жеке 3 бөліктен тұрады. Бірінде көкөніс, екіншісінде екпе көшет, үшіншісінде лимон, лайм сияқты цитрустық жемістер. Растут эти все у нас деревья. Экзотикалық өсімдіктер бізде тек құнарлы топырақта тамыр тартады. Ешқандай минералды, химиялық тыңайтқыштарды қолданбаймыз. Таза органикалық заттар. Тиісінше олар бізге сұлулық, хош иіс, өз өнімдерін сыйлайды. Жылыжай жылына 3 рет өнім береді. Көкөніс жемістер жергілікті сауда орындарына, асханаларға өткізіледі. Әсем гүлдерге де жыл 12 ай сұраныс зор. Ізденіп еңбек ете білсең, тропикалық өсімдіктерді де табыс көзіне айналдыруға болады дейді жітіқаралық кәсіпкер. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Хабар, Қостанай облысы. Күннің маңызды оқиғаларын әріптесім Ғани Өтепбайұлы мен арнамыздың тілшілері кеңірек тоқталады. 20:00-де қорытынды жаңалықтарымызды көруге кеңес беремін.